2023 жылға дейін шағын және орта бизнесті тексеруге тыйым салынды. Бұл салада жөн жосықсыз қысымның әлде тыйылмай тұрғаны жасырын емес. Біздің арнамызға тап осындай жағдайға тап болған солтүстік қазақстандық кәсіпкер хабарласып көмек сұраған еді. Татьяна Змеева құрылысы әлде қашан біткен дүкенін аша алмай отыр екен. Татьяна Змеева петропавлдық кәсіпкер. Ол бірнеше жыл бұрын Мағжан Жұмабаев ауданының орталығы Булаева қаласынан жер алып, екі қабатты сауда үйін сала бастады. Құрылыс жобасы мемлекеттік органдармен келісілген. Согласование с местным архитектурой. Құрылыс басталысымен неше түрлі тексерістер көбейіп кетті. Мемлекеттік сәулет, құрылыс қызметкерлері, өрт сөндірушілер жағынан бақылау күшейді. Атамекенге жүгіндім. Олар бұл тексерістерді жергілікті мемлекеттік қызметкерлер ұйымдастырып отыр деді. Бір тексеріс құрылысқа іргелес тұрған дүңгіршектің иесінен басталды. Оның айтуынша өртке қарсы талап сақталмаған. Кәсіпкердің шағымын төтенше жағдайлар қызметі де растап отыр. Ал нысан салынып қойған. Енді соттың шешімімен Татьяна Змеева құрылысты бұзып, сауда үйін 6 метрге кейін тұрғызуы тиіс. Іскер әйел бекітілген жобаның аяқ асты заңсыз болуын түсінбейді ал. Да, действительно, это глупо получилось. Әрине, ақылға қонбайтын жағдай. Біз әр құрылысты қуана құптаймыз. Бұл жерде кәсіпкерлер келіспей отыр. Сондықтан іс сотқа жетті. Татьяна Змеева сауданың орнына соттан сотқа сабылып жүр. Ол апелляциялық шағым түсіріп, бас прокуратурамен сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметіне арыз жазды. Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Әлиев, хабар 24.